Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, Қазспорт арнасының эфирінде Олимпет Куфел Премьер Лигасының кезекті турының шолу назарларыңызға ұсынамыз. Өткен турдың шымылдығын түрген кездесу Жиңіс және Елімай командаларының арасында өрбіген еді. Алғашқы таймда қос команда терезесі тең ойын өрнегін көрсетіп жатқан, тек ойынның 40-шы минутында Абай Жүнісов төреші шешімімен алаңнан қуылды. Осы сәттен бастап елордалық ұжым қиын жағдайға қалған еді. Абай Жүнісов соңғы рет 2016 жылы қызыл қағаз алған, міне содан бері Жиңіс сапында әлі қызыл қағаз көрсетпеген. Сондықтан осы қызыл қағаздың көрсетілу себебінен Жеңіс осы маусымдағы өз алаңында алғаш рет есе жіберді. Яғни номиналды алаң иелері ретінде Жеңіс жеңіліске тап болды. Ойынның 61-ші минутында Квентин Корненің алыстан бағыттаған соққысы Жеңіс қақпасынан табылды. Ойынның 77-ші минутында Юрий Пюрцух қонақтарды алға шығарды. Сол қапталдан асырылған пасқа бірінші болып жеткен Юрий Пюрцух есепті еселеп таблодағы көрсеткішті 0-2-ге жеткізді. Ал былтыр Шахтер сапында ойнаған Пюрцух араға уақыт салып міне есепті еселеген жай бар еді. Ал матч аяқталар тұста, яғни ойынның 92-ші минутында Жеңіс бір гол соғып есепті қысқартты. Дегенмен бұл гол елордалық ұжымды жеңілістен аман алып қалмады. Гол авторы Ильяс Зульфию. Осылайша кезекті жеңісіне қол жеткізген Елімай Қазақстан Премьер Лигасының турнирлік кесесінде 4-ші орынға көтерілді. Дәл осы кездесумен қатар өткен матч Петропавл қаласында өткен еді. Қызылжар және Тұран арасындағы кездесуде оңтүстік қазақстандық ұжым минималды есеппен жеңіске жетті. Ойынның 56-шы минутында Александр Сакаленко айып алаңына асырылған пасты сәтті пайдаланып, Қызылжар қорғанысынан да қақпасынан да саңылау тапты. Бұл матчтағы соғылған жалғыз гол. Осылайша Тұран сырт алаңда жеткен жеңісінің арқасында 7-ші ұпайына қол жеткізіп, турнирлік кестеде 10-ші орынға көтерілді. Сакаленконың бұл біздің чемпионаттағы 2018 жылдан кейін соққан алғашқы голы. Қайрат сапында Сакаленко Атырау қақпасынан гол соғып, командасына жеңіс әкелген еді. Міне араға біршама уақыт салып, Сакаленко Тұранға сырт алаңда жеңіс сыйлап отыр. Бұдан бөлек бірнеше қауіпті шабуылдар болған. Айып алаңның ішінде қарбалас сәттердің бірінде тіпті пенальти сұраған жағдай кездескен еді. Тұран шабуылшысының аяғынан шалып шыққан Ардақ Сәулет өз командасын қиын жағдайға қалдырды. Десе де Тұранның бағыттаған соққысын қызылжар қақпашы дәл тауып өз командасын кезекті голдан аман алып қалды. Десе де бұл жағдайдан кейін қызылжардың жағдайы оңалған жоқ. Али Алиевтің шәкірттері өз алаңында 3 ұпайдан айырылды.
Турдың орталық кездесуі еліміздің батыс аймағы Ақтөбеде Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда болды. Бұл жерде Дмитрий Парфенов шәкірттері өткен жетісумен өткен жеңілістен кейін өз алаңында елордалық Астананы қабылдаған еді. Қос ұжым матч басталар төреші ысқырығы шалынса салысымен шабуылға лап қойған еді. Дегенмен ойынның 23-ші минутында Исламбек Қуат қорғаушыны алдап өтіп алыстан соққы бағыттады. Бұл соққыға Игорь Шацкий дайын болмай шықты. Бұл кездесуге 12600 жанкүйер жиналғанын айта кетейік. Турдың орталық матчы ең көп жанкүйер жинаған ойын болды. Дегенмен Қуаттың қуанышы ұзаққа созылмады. Ойынның 43-ші минутында қарсыласқа қарсы ойын ережесін өрескел бұзған үшін вар көмегіне жүгінген төреші Исламбек Қуатты алаңнан қуды. Астана осылайша бірінші таймның өзінде алаңда 10 ойыншымен қалды. Ақтөбе толассыз шабуыл ұйымдастырды. Сондай шабуылдардың бірінде қосалық құрамнан негізгі құрамға келіп қосылған Идрис Умаев 77-ші минутта таразы басын теңестіріп кетті. Қалған уақытта да алаң иелерінің алыстан соққы жасап есепті еселейтін мүмкіндігі болған, тіпті Астананың да бірнеше гол соғатын мүмкіндіктері болған еді. Дегенмен Ақтөбедегі кездесу бірде бір есеппен тең аяқталды. Бұл турдың соңғы кездесуі Кеншілер қаласында өтті. Шахтер өз алаңында Қайсарды қабылдады. Турнирлік кестенің ең соңында келе жатқан Кос клуб қалай болғанда да бұл ойында ұпай алуға тырысты. Аутсайдер командалардың арасындағы кездесу өкінішке қарай 0-0 есеппен аяқталды. Алаң түйіндеп тұрған естеріңізге сала кетейік. Көш соңында Қарағандының Шахтері. Жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар.